Костанай ауданына жиналғандардың барлығы әлем біріншілігінде топ жарған Ақжол Қыныспайдың жанкүйерлері. Ол жауынгерлік самбо спорты бойынша қарсыластарды шақ келтірмей көптің алдына шыққан. Жарыстың өзі Кипр жерінде өткен. Өз жолын тапты. Енді күміс бар. Не айтамыз? Енді алтын алсын. Біздің көктумыз да желбіретсін. Жауынгерлік самбо бойынша әлемді мойындатып, екінші орынға ие болған Ақжол Қыныспайға Қостанай ауданының атымтай жомарттары астына сәйгүлік ат мінгізді. Облыстық республикалық жарыстардан топ жарып жүрген Ақжол Азия және Еуропа чемпионы. Бұл жолы 64 келі салмақта 4 белдесу өткізген. Қазан айының 11-і және 13-ші аралығында Кипрдің Ларнака қаласында жастар арасында әлем чемпионаты өткен болатын. Сол жарыста мен екінші орын алдым. Және де ол жарыста 4 белдесу өткіздім. Бірінші белдесу француз балуанымен, екінші және де сербиялық жігітпен, одан кейін армян мемлекетінің өкілімен. Және финалдық белдесуде Ресей мемлекетінің жігітіне есе жібердім. Қыныспай Ақжол бауырымыз Кипр мемлекетінде жауынгерлік самбодан әлем чемпионатында екінші орынға ие болып келе жатыр. Соны біз бүгін мақтана күтіп алғымыз келіп жатыр. Аллаға шүкір, өте Қостанай ауданының мақтанышы деп айта аламыз. Өйткені жаңа өзім айтқандай, облысымызда осындай тарихи жеңіс болып тұр. Осындай спортшыларымызбен біз мақтанамыз. Бұл Қостанай ауданының кезекті жеңісі. Енді спортшы әлемдік додалар мен Азия біріншіліктеріне дайындықты бастамақ. Бұл жеңіс ауданның спортқа бөлген көңілінің 10 болғанының жеңісі. Валерий Тощев, Аслан Бияхмет, Қарагуз Мақатова, Алау.